Енді Қарағанды мен Ұлытау облыстарын 4 жолақты жол байланыстырады. Оның алғашқы 40 шақырымы бұйыл салынбақ. Құрылыс Ұлытау облысына қарасты Жаңарқа ауданынан бастап Қарағанды бағытына қарай жалғасады. Қарағанды облысының жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары басқармасы ел президенті былтыр облысқа жасаған сапарында Қарағанды Жезқазған күре жолының маңыздылығына тоқталып, оның 500 шақырымы жөнделсе, орталық өңірлерге барыс келіс жақсаратын айтқан. Сондай-ақ, бұл Ұлытау облысын дамытуға зор септігін тегізет деген еді. Осы жоба аясында Қарағанды қаласын серттес моноқалалармен байланыстырып тұрған жолдардағы бірқатар түйінді мәселе де шешім табады. Реализация проекта на данном участке планируется начать. Аталған жоба аясында Ақтаскенті маңындағы күнделікті жол кептелісі өз шешімін табады. Онда темір жол өткелі болғандықтан Абай Саран Шахтинск қаласынан қатынайтындар күнде ұзын сонар кептеліске тұрып қалады. Келер жылы сол учаскеде көпір салынады деп жоспарланып отыр. Бұдан өзге облыс бойынша биыл шамамен 734 шақырым жол жөнделеді.